Армысыздар ағайын, тікелей эфирде анығын айтқанда хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Қытайда пайда болған коронавирус әлемді алаңдатқан індетке айналды. Оның таралуын қалай тоқтатуға болады? Оған қарсы ем бар ма? Қазақстан қандай қауіпсіздік шараларын қолға алып отыр? Уханьдағы студент жастарды елге қайтарудың қандай мүмкіндіктері бар? Осы және басқа да сұрақтарға жауап алу үшін біз бүгін студиямызға еліміздің бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин мырзаны және Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігінің консулдық қызмет департаментінің директоры Тауболды Үмбетбаевты қонаққа шақырып отырмыз. Қадірменді қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Енді ең алдымен осы Қытайда қалыптасып отырған осы індет мәселесіне байланысты, коронавирусқа байланысты қазіргі нақты соңғы деректер туралы бөліссеңіздер. Рахмет шақырғаныңызға. Қазіргі таңда әлемде ең бірінші Қытай Халық Республикасында осы коронавирус инфекцияның өршуі жалғасуда. Бүгінгі күні 6000 жағдай тіркеліп жатыр, және де оның арасында 132 жағдай өлім жітіммен аяқталды. Өкінішке орай бұл ауру Қытайдың сыртына да шығып жатыр. 17 елде тіркеліп жатыр, және де бұл 88 жағдай. Сондықтан әрине қауіпті бар шығаруына. Сондықтан біз осы елбасы және Қазақстан Республика президентінің де Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасы бойынша үкімет тарапынан және үкіметтің министрлігі, оның ішінде денсаулық сақтау министрлігі нақты шаралар жүргізіп жатыр. Ең бірінші шарамыз ол шекарадағы біздің санитариялық эпидемиология қадағалау күшейту. Ол үшін барлық біздің санитарлық эпидемиологиялық санитарлық пункттерінде, бекеттерінде ол үшін біз қашықтық термометрия келе жатқан жолаушыларды бәрі толығымен қашықтық термометриядан өтіп жатыр. Және де біз осы санитарлық бекеттерді өзіміздің адамдармен, мамандармен күшейтіп жатырмыз. Қосымша 16 маман жіберілді Қытай шекарасындағы біздің санитариялық эпидемиологиялық бекеттерге. Сондықтан күні-түні біздің осындай бекеттеріміз жұмыс жасап жатыр. Және де ең біріншіден мән беріп жатқанымыз екі халықаралық әуежай, ол Алматы және Нұр-Сұлтан қаласындағы екі аэропорт. Екіншіден біз осы автомобильдік өткелдерге де мән беріп жатырмыз. Осы теміржолдағы бекеттер арқылы олар келе жатқан жолаушылардың саны аз. Сондықтан қазіргі таңда бұл жолаушылар теміржолмен әкелуі тоқтатылды. Тағы да айтқым келеді, біз бұл жұмысты 6 қаңтардан бастап келіп жатқан елімізге жолаушыларды, келген жолаушыларды қазір анықтап жатырмыз. Бұл жұмыс біздің жергілікті денсаулық сақтау ұйымдары жасап жатыр. Кешке тағы біз мониторингті жасадық. Таңертең мониторинг болса 6,5 мыңға жуық осындай біздің келген жолаушыларымыз, отандастарымыз Қазақстанға есепке алынды. Ал кешкеге біз 11,676 біздің азаматтарымызды өздері телефон арқылы есепке тұрып жатыр. Және де біз оларды белсенді түрде телефон арқылы есепке алып жатырмыз. Осындай жұмыс жасалып жатыр. Сондықтан солардың арасында біз басқа да біздің бекеттерімізде анықтап жатырмыз. Осы респираторлық вирустық аурулардың белгілері бар, анықталып жатыр. Сондықтан біз қазіргі таңда 37 адамды стационарлық медицина көмек беріп жатырмыз, жатқызылды. Әрине бұл жұмыс күнделікте
цифрлары өзгеріп жатыр, бірақ біз мониторинг жасап жатырмыз. Әрине осы барлық қазіргі таңда мынау коронавирустың кезеңі жылда болатын маусымдық жедел-респираторлық вирустық инфекцияның және тұмаудың кезеңімен бірге келді. Өкінішке орай осы аурулардың симптомдары дейміз, белгілері алғашқы кезінде бірдей. Онда да бәрі де дене қызуы көтерілуі, жөтел бар, ентігу бар, осындай. Әрине бұл шығып жатыр, бұл қиындатады біздің диагностикамызды. Біз қазіргі таңда ол үшін барлық осындай жағдайларды есепке алып жатырмыз, және де ол лабораториялық зерттеуден өткізіп жатырмыз. Біз қазір Алматыдағы біздің ғылыми аса қауіпті ауруларды зерттейтін орталығын бар, Айкенбаев атындағы. Сол жерде біз ПЦР диагностикалау әдісін енгіздік. Сондықтан екі күннің арасында бұл диагностика жұмыс жасайды. Осындай мүмкіншілігіміз бар. Және де біз дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен күнделікті байланыстамыз. Ресей Федерация әріптестерімен келістік. Олармен де келісім бар көмек алуға. Ресей Федерация бізден өтініш алды. 1000 тест система беріп жатыр. Бұл алғашқы кезеңге жетеді. Және де өзіміздің мүмкіншілігімізді қоссақ, сондықтан біз диагностика мәселелерін шештік деп айтуға болады. Сонда қазір енді кейбір жалған ақпарат таратушылар да осы сәтте пайда болып жатқанын енді жасырмай айтуымыз керек. Мысалы, әлеуметтік желіде болсын, басқа ақпарат құралдарында болсын, мысалға Батыс Қазақстан облысында пайда болыпты, Алматы, Жамбыл облысында осындай бір ауру жұқтырған адамдар пайда болыпты деген ақпараттар болды. Оның барлығы жалған екенін сіз ресми түрде жауап берсеңіз. Осы фейктер, міне Батыс Қазақстан облысында туып жатқан коронавирус жағдайы тіркелді деп, ол өтірік, фейк деп айтамыз қазір. Сондықтан біз әлі оны зерттеген де жоқпыз. Сынамасы алынып, әрине барлық сондай жағдайларда айтқандай ол Алматы қаласына жіберіледі. Сол жерде біздің лабораториямыз нәтижесін берген кезде сонда ғана айтуға болады. Бұл коронавирус инфекция жай тұмау ма деп, жай жедел-респираторлық вирустық инфекция. Вот сосы Қытайдан келіп жатқандары көбінесі қазір 5 жағдайда тұмау туып жатыр. Оның ішінде қарапайым тұмау, бірақ оның ауырлығы бар. Ауырып жатқандары сондай ауыр түрімен ауырып жатыр. H1N1 дейміз, 2009 жылы болған оқиға, соның қоздырғышы. Екіншіден H3N2 дейміз, Гонконг деп сондай аталады. Ол да бір түрі. Ол да сол тұмаудың көп түрі бар ғой. Соның анықталған түрлері. Екеуі де бізге белгілі. Екі түрі де сол бізге биылғы егілген вакцинаның құрамасында бар. Қазір таңда осы екі түрінің өршуі байқалып жатыр. Қытайда да өткенде мен айтып шыққам, міне балалардың каникулдары бітеді. Содан кейін 2-3 айдың арасында бізде көтерілуі басталады. Неге десеңіз, елімізге мына біздің қазір Хайнаньда демалып жатқан, және де қазір міне осы коронавирусқа байланысты біздің азаматтарымыз Қытайдан қайтып бара жатыр. Солардың арасында әрине міне аурулар шығып жатыр. Вирустық аурулы, парагрипп бар, міне тұмаудың 2 түрі бар. Әрине әкеліп бізде де бұл аурулардың саны көбейеді. Ол болжамымыз баяғыда айтылған. Жақсы. Енді жалпы Қытайда біздің қазір қанша азаматымыз жүр? Оның ішінде Ухан қаласында қанша азамат бар, қанша студент бар? Қазір енді көпті алаңдатып отырған сұрақ осы.
Қазіргі уақытта мына Қытайдың жаңа жылының басталуына байланысты көп азаматтарымыз бен студенттеріміз елге қайтып келіп алды. Негізі жалпы консулдық есепте тұрған алдыңғы осы жылғы есепте 11.700 адам болатын. Бірақ мына жаңа жылға байланысты көп азаматтарымыз елге қайтып келіп, қазіргі уақытта бізге белгілі 1256 Қазақстан азаматы Қытай өңірінде жүр. Оның ішінде 426 студенттер бар. Ол 426 студенттердің бәрі Уханьда емес, ол ана Пекинда оқитын, басқа. Уханьда қанша? Уханьның өзінде қазір 100 адам бар бізге белгілі, оның ішінде 97 студенттер. 98 болатын, кеше біреусі елге Урумчи арқылы қайтып келді. Аман есен келді. Қазір 97 біздің студенттеріміз бар. Жалпы жаңағы өзіңіз айтқандай тек қана Қытай жері болғандықтан оны әр қалаларда әртүрлі азаматтар жүр. Мысалға мына Хайнаньда 403 адам қалды дейді. 259 адам Пекинда бар. Шанхайда 59 адамымыз жүр. Олардың ішінде мысалы 59-ның ішінде 46-сы студент. Осындай ақпарат бізде бар. Бұл нақты ақпараттар. Қосымша айту керек, біздің Қытайдағы отандастарымыз арасында коронавирус инфекция ауру бар дегені айтуға болмайды. Бүгінгі күні ондай жағдайлар тіркелген жоқ. Хайнаньда ғана, Қытай елінде ғана емес, басқа да елдерде де Қазақстан азаматтары арасында осы аурумен тіркелді деген ақпарат бүгінгі күні жоқ. Жақсы, өте жақсы ақпарат екен. Енді жаңағы Уханьдағы студенттерімізбен қарым-қатынас бар ма? Ақпарат алмасу жағдайы қалай болды? Бүгінгі күні Қазақстан Республикасының Ухань қаласында консулдық немесе дипломаттық өкілдігі жоқ. Біздің Пекиндағы әріптестеріміз интернет, телефон арқылы Уханьдағы біздің студенттермен тікелей қатынаста. Әрбір Уханьдағы отырған студенттердің аты жөндері бізде бар бүгінгі күні. Әр қайсымен телефон арқылы сөйлесіп, ғаламтор бар ғой, сол арқылы. Ғаламтор ғой. Сол арқылы сөйлесіп, бәр қайсының жағдайларын біліп отырмыз. Олармен жаңағы жұмысты көбінесе әр студенттердің арасында өздерінің лидерлері бар. Әрине. Жаңағы белсенді студенттер бар. Сол белсенді студенттер арқылы оларды өздері группа құрып алған. Мысалға жатақханалар жатқан жерлері өздерінің группалары бар. Сол арқылы әрбір уақытта керек ақпаратты олардан аламыз, немесе оларға бере аламыз ақпараттарды. Жақсы. Енді осы студенттерді елге қайтару мәселесі, елге эвакуациялау мәселесі қазір қалай талқыланып жатыр ма? Талқыланып жатса, оның жағдайы қандай? Өзіңізге белгілі, бізде үкіметте ведомствоаралық комиссия құрылды. Ол комиссия шешіммен, президент тапсырмасымен құрылды. Ол комиссияның шешіммен Ухань қаласындағы жаңағы өзіміздің студенттерді алып келу туралы тапсырма шешім қабылданды. Ал бүгінгі күні Қазақстан тарапы толығымен жаңағы студенттерді алып келуге дайын отыр. Мына Жандарбек Мұхтарұлы да біледі. Қазіргі уақытта біз Қытай тарапымен жаңағы ұшақтың барып қонып, адамдарды алып қайту үшін арнайы рұқсат алуымыз керек. Ол басқа мемлекет болғандықтан біз жай бара сап ұшып барып қонып алып кете алмаймыз. Себебі ол жабық қала ғой. Ұсыныс жасалды ғой. Ұсыныс жасалынды, арнайы ноталар жіберілді. Қазір біздің елшіліктің әріптестеріміз жұмыс істеп жатыр. Қандай да бір ақпарат болғанда біз қосымша хабарлаймыз. Жақсы. Тағы да енді Қытай менен біздің аса қарым-қатынасымыз жиі жақсы жүріп жатқан бұл қорғас бекет еді ғой. Сонда да мысалы бір жағында Қытайдың да сауда-саттық орны бар, бір жағында өзіміздің сауда-саттық орнымыз бар. Оларда қазір жағдай қандай? Президентіміздің нақты тапсырма бойынша үкімет тарапынан осындай шаралар жоспарланды, көзделді. Оның ішінде ең тиімді деп айтуға болады. 15-не дейін осы Харгос сауда алаңы тоқтатылды жұмысы. 15-не ақпан айының 15-не дейін. Оны бәрі де біледі, мәлім бәрімізге. Екіншіден тағы нақты шара деп айтуға болады. Ол темір жолмен
біздің жолаушыларды Қытайдың пойыздардың жұмыстары да тоқтатылды. Ол да жақсы нәтиже деп айтуға болады. Неге десеңіз, осылай қадағалауды біз күшейтіп жатырмыз. Тағы да біз айтуымыз керек, міне МИД жұмысына байланысты 72 сағаттық безвизовый режим бізге осы келе жатқан жолаушыларға ол да тоқтатылды уақытша. Ол да мен ойымша тиімді осындай алдын алу шара деп айтуға болады. Жақсы. Және электронды виза дегеннен шығады, сол электронды виза да тоқтатылды ғой. Жәнегі 72 сағаттық визаның да тоқтатылу мәселесін айта кетсеңіз. Да, осы ведомствоаралық комиссия шешімі нақты шықты. Ол жерде 78 сағаттық, ол 78 сағат деген виза емес, ол визасыз транзитпен Қазақстан аумағы арқылы басқа мемлекетке өтіп кету туристерге арнайы жасалған мүмкіндік. Сол арнайы жеңілдік. Сол арнайы жасалған жеңілдік бүгіннен бастап тоқтады. Ол адамдар өте алмайды. Сонымен қоса бүгіннен бастап электрондық виза дегеніміз ана адамның қандайда бір тікелей мекемелерге келмей, өздері электронды түрде қазір виза алатын бізде осы жаңа жылдың басынан бастап 2019 жылдың басынан бастап енгізгенбіз. Электрондық визамен бүгінгі күнге дейін 15 мыңнан жоғары Қытай азаматтары виза алған болатын. Ол шарада бүгінгі күннен бастап тоқтатылды. Жақсы. Қазір ғана біз барлық елшіліктерге ақпарат бердік. Енді тағы да бір көптің көкейінде жүрген сұрақ, енді әртүрлі әлеуметтік желіде болсын көтеріліп жатады. Бұл ауру жеміс-жидектер арқылы да жұғуы мүмкін бе деген бір сұрақтар қойылады. Сол қаншалықты? Осы аурудың басты таралу жолдары айту керек, ең біріншіден әуе жолы. Неге десеңіз, ауа ғой. Басында осы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша бұл адамнан адамға таралмайды деген мәліметтер болды. Бірақ қазіргі таңда бұл ғалымдардың айтуынша, эпидемиологтың айтуынша адамнан адамға таралады. Ең біріншіден әуе жолы. Сондықтан біз осы жабық және медицина қызметі мекемелеріне барған кезде осылай жабық баспаналарда желдету мәселесі ұйымдастырылмаған, нашар болған кезде сол орындарда осы медициналық бет перделері тағу керек. Ал далада жүрген кезде оның қажет жоқ. Неге десеңіз, бұл вирус қоршаған ортада көп тұра алмайды. Сондықтан біздің айтып атқанымыз ең біріншіде осы бет перде мәселесі қорғау үшін, бұл әуе жолына тосқауыл қою үшін. Екінші жолы ол қарым-қатынас, контактно-бытовой дейміз, тұрмыстық тарату жолы. Неге десеңіз, мынандай Қытай эпидемиологтардың осы көтерме базарында зерттеулер нәтижелері бойынша 42 сынамалардың пайызында вирус анықталды. Сондықтан мынандай жерлерде оны дезинфекция жасау керек. Мынау екінші жолы. Үшінші жолы тағам жолы. Әрине, бұл жол әлі дұрыстап зерттелмеген, но бірақ одан да қауіп бар дейсіз. Бірақ мына біздің вирустың эпидемиологиян анықталғанын, осы бұл жаңа вирустың әлі осындай эпидемиология зерттелген жоқ. Бірақ осы топты қарасақ, бір топ қой. Алдында болған MERS, торс дейміз. Сондықтан бұл осы топқа қараған кезде бұл вирусты ең қолайлы жағдай, ол температура 36-37, дәл осы жануарлардың, адамның ағзасының температурасы ғой, солай ғой. Екіншіден, бұл вирус қоршаған ортада көп тұра алмайды. Сондықтан
біздің тағамдар келе жатса, оларда вирус тұра алмайды. Но бірақ сақтану керек бәрібір. Ол үшін біз айтып жатырмыз, тағамдарды шикас, тағамдары ең бірінші көкөніс пен жеміс қой. Оларды міндетті түрде ағынды суда мұқият жуу керек. Одан кейін ыстық сумен шаю керек. Осылай пайдалану керек. Әзірше олар мысалға Қытайдан осы жеміс-жидектерді әкелуге тыйым салынған жоқ қой әзірше? Тыйым салынған жоқ. Тағы да айту керек, бұл мәселені біздің ауыл шаруашылық министрлігінің фитосанитария комитеті бар. Әкелген жеміс-жидектер осындай карантинде тұрады. Әрине тұрғаннан кейін қоршаған ортада айтып кеттім, вирус тұра алмайды көп. Сондықтан осылай таралуы тағам жолымен аз деп айтуға да. Төмен. Енді жаңағы біздің сол Қытайда жүрген бауырларымыз, мысалға азаматтарымыз елге жедел қайту мәселесі туындаса, онда құжаттарын рәсімдеу жағынан сыртқы істер министрлігінің консулдығы барынан көмек көрсету, жедел түрде көмек көрсету қолға алынып жатқан шығар. Иә, біз қазір консулдық қызмет департаментінен шет мемлекеттегі өзіміздің өкілдіктер жаңа жедел желі телефондар бар. Қанша күн тәулігіне 24 сағат бізде қазір солармен телефондар жұмыс істеп тұр. Кімдерде бір қандайда бір сұрақ болып, немесе қиыншылық болып жатса, консулдарымыз немесе осы орталықта әрқашан телефонды көтеріп, немесе қандай көмек көрсету жағынан дайын. Ал Қазақстаннан о жаққа баруға да тыйым салынып жатыр ма адамдарға? Но енді біз әрбір азаматты сен барма деп айта алмаймыз ғой. Бірақ ескерту жасалады дейсіз ғой. Бірақ енді мына Қытай аумағына бара жатқан мемлекеттік қызметкерлерге қазір біз жібермей тұру туралы, кейінге шегеру туралы ұсыныстар айтып жатсыздар. Ұсыныстар бердік. Жақсы. Онда қадірменді қонақтар, бізді енді мына көрермендерімізді алаңдатқан сұрақтарға жауап бергендеріңіз үшін сіздерге шынайы алғысымызды жеткіземіз. Қадірменді ағайын, осымен хабарымыз аяқталды. Әр мәселенің анығын айта білейік. Сау болыңыздар.